Ассалаумағалейкум. Біреулер айтады, қазақта ел болмаған, қазақта үкімет болмаған деп. Жалпы қазақ деген сөздің өзін алып қарайтын болсақ, 5 әріптен құралады. Қ, А, З, А, Қ. 5 саусақ секілді. Ең бірінші саусақ бұл ұлы жүз. Өйткені ұлы жүзіміз аман болса, қазақтың жағдайы бұлай болады. Ал екінші саусақ, мына саусақ, ол орта жүз. Өйткені орта жүз ел аман болса, кез келгенге сен деп айта аламыз. Мына үшінші саусақ, ол кіші жүз. Өйткені кіші жүз тұрған кезде, тұрған кез келген елге бұлай деп көрсетеміз. Мынау саусақ қожа, мынау саусақ төре. Бірақ бәрі жиналған кезде жұдырық болып шығамыз. Басқалар ұмытпасын, жұдырық тигенде қиын болады. Сіздермен бірге болған мен, Арғынның Әлібегі. Қазағымыз жасай берсін.